Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен бірге үй жағдайында палау пісіретін боламыз. Палауымыз өте керемет, дәмді болып шықты. Және тамағымызбен бірге ұсынатын салат жасаймыз. Менімен бірге болыңыздар. Алдымен қазанымызды отқа қойып, майымызды құйып, пиязымызды турап, қызарғанша қуырып аламыз. Пияздарыңызды қатты қызылдау қылып қуырсаңыздар, палауларыңыздың түсі өзгеріп, сарғыш рең беретін болады. Енді етімізді саламыз. Менде тұздалған және тұздалмаған ет араластырып қостым. Барлық еттер жарай береді. Менде сиырдың еті. Менің YouTube арнама тіркеліп, қоңыраушаны басып кетіңіздер. Алдағы уақытта көптеген жаңа рецепттермен бөлісетін боламын. Мен бүгін сары және қызыл сәбіз араластырып салдым. Сіздер қалауларыңыз бойынша қалаған сәбіздеріңізді сала берсеңіздер болады. Етімізді қызартып қуырып болған соң, сәбіздерімізді салып, осылай араластырамыз. Көп қуырудың қажеті жоқ сәбіздерімізді. Аздап тұзымды салдым. Өйткені менде жартысы тұздалған ет болған. Және үстінен қайнап тұрған суымды құйып қойдым. Міне өздеріңіз көргендей, еттеріміз осылай батып тұру керек суда. Және оттың астын орташа қылып қойыңыздар, қатты қайнап кетпесін. Толық рецепті төменге описанияға қалдырып қойдым. Бір супчик сарымсақ салдым. Және де бір ас қасықтай осындай палауға арналған приправадан салдым. Енді қайнайды 15-20 минут. Салатымызды осындай бірге жасайтын боламыз. Салатымызды ащылау қылып жасадым мен. Ол үшін бізге капуста 40 қабат, аскөктер, редиска, бір сәбіз, бір қияр қажет болады. Капустамызды алып, жуып, тазалап, жартысын кесіп алдым. Осы құраммен жасасаңыздар, 2 тарелка салат шықты менде. Квадрат қылып турап алдым 40 қабатымызды. Қаласаңыздар, жіңішке майда етіп турап алсаңыздар да болады. Осылай бөлек ыдысқа салып аламыз. 40 қабатымызды. Үстінен үккіштен өткізіп, сәбізімізді өткіземіз. Мен жартысын ғана өткіздім сәбізіміздің. Қаласаңыздар, сәбізін толықтай өткізсеңіздер де болады. Бір қиярымызды алып, ортасынан бөліп, ай тәріздес формада турап шықтым, осылай ірілеу етіп. Редискаларымызды да дәл солай ай формасында турап шықтым. Қаласаңыздар, майда жіңішке етіп турап салыңыздар да болады. Барлығы өз фантазияларыңызға байланысты турай берсеңіздер болады. Осылай турап алдым барлығын. Бір зубчик сарымсақ қостым. Теркадан өткізсеңіздер де болады. Мен майдалап, қолмен турап шықтым. Бұны да үстіне саламыз ыдысымызға. Және аскөктерімізді алдын ала жуып, кептіріп, қажетін кесіп алып, осылай майдалап турап шығамыз. Және көк пияз қостым. Көк пиязымызды да турап аламыз. Барлығын осы ыдысымызға салып, дәмдеуіштер қоса береміз. Мен
қызыл бұрыш, қара бұрыш, тұз қостым, басқа дәмдеуіш қоспадым. Және майымызды алдын ала табамызға құйып, қыздырып алдым қатты. Мұнда түспей қалыпты видеоға. Араластырып алып, осының үстінен құйып араластырып аламыз. Салатымыз осыменен дайын. Өте оңай жасалады. Сіздер де жасап көріңіздер. Тамағымызды ары қарай жалғастырамыз. Арада 20 минуттай уақыт өтті. Күрішімізді алдын ала жуып, тазалап, суынан сорғытып, осылай оттың астын көтеріп, қатты қойып, осылай салып аламыз. Тұзын әрине көріңіздер. Менде тұзы норма болғандықтан артық тұз қоспадым. Күріштеріміздің бәрін осылай салып аламыз, бір тегіс етіп. Және оттың астын қатты қойып, 5 минутқа қатты қайнатамыз. Қақпағын жауып қайнатсаңыздар да болады. Осылай кішкене суы азайды. Ортасынан бастап, шетіне қарай күріштерімізді қозғалтамыз. Сонда барлық жеріне су кіріп, ыстық ауа өтіп, күріштеріңіз толықтай пісіп шығады. Шет-шетін жинап осылай суымыз азайды. Кішкене тағы азайтып қойып қоямыз да, су азайған соң қасықпенен әр жерінен осылайынан тесіп, қақпағын жауып, 10-15 минутқа қалдырамыз. Тамағымыз дайын, ас болсын, өте керемет болып шықты. Сіздер де жасап көріңіздер кешкі асқа. Сіздермен болған Бағила. Назарларыңызға көп рахмет. Ұнап жатса, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Қазақша контентті қолдап кетіңіздер. Үй жағдайында өте қарапайым, жасалуы өте оңай.